Жамбылдық полицейлер 9 миллион тенгені құрайтын мал ұрлығын ашты. Жамбыл ауданының полиция бөліміне 70 жастағы тұрғын хабарласып, жайылымдағы малы ұрланғанын хабарлаған. Жәбірленушінің айтуынша белгісіз адамдар қараусы жайылып жүрген 15 бас жылқысын алып кеткен. Жамбыл облысы полиция департаментінің бастығы Жанат Сүлейменов аталған дерек бойынша полиция департаменті, криминалдық полиция басқармасы және Жамбыл аудандық полиция бөлімінің қызметкерлерінен жедел тергеу тобы құрылғанын хабарлады. Іздестіру іс-шаралары барысында полицейлердің кәсібилігінің нәтижесінде Алматы облысында 3 күдікті анықталған. 29 және 28 жастағы 2 ер адам Жамбыл облысы Байзақ ауданының, ал 25 жастағы ер адам Жамбыл ауданының тұрғыны болып шықты. Әпсәтте олар өз кінәсін мойындады. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Жәбірленушіге келтірілген залалдың жалпы сомасы 9 миллион теңгені құрады. Полицейлер жылқыларды Алматы облысында тауып, иесіне қайтарып берді.